Облыстық жастар ресурстық орталығының жанынан құрылған волонтерлар фронт-офисы еріктілер жылын қорытындылады. Салтанатты шарада пандемия кезінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, мұқтаж жандарға көмек қолын созған сыр белсенділерінің еңбегі еленіп марапатталды. Аймақта еріктілер жылына орай облыстық волонтерлар фронт офисі құрылған болатын. Бір шаңырақ астына топтасқан сыр жастары әсіресе карантин кезінде жұмыла еңбек етіп, игі істердің ұйытқысы болды. Нақтырақ айтсақ, емдеу мекемелеріне оттегі баллондарын тасып, халыққа тегін бетперде таратты. Мұқтаж отбасыларды азық-түлік және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етті. Жалғызбасты қарияларға көмектесіп, қайырымдылық шараларына үлес қосты. Мемлекет басшысы еріктілер жылы деп жариялаған кезде алғашқылардың бірі болып фронт офис құрып, бүгінгі күнге дейін біз 455 шара өткізіп, 2897 еріктіні сол шараға қатыстырған екенбіз. Енді тек қана бұнымен ғана шектеліп қалмай, алдағы уақытта да осы еріктілік біздің өңірде барлық жерде ары қарай өзінің дамитынына сенімдіміз. Волонтерлардың фронт офисімен бірлесе отырып, біз көптеген жұмыстар атқардық. Оның ішінде мына пандемияның кезінде осы еріктілердің осындай көмегі өте зор. Өйткені олар бірігіп, ауызбіршілігі молынан болып, осындай мықты жұмыс атқарып, мұқтаж жандарға және де осындай ауырып қалған адамдарға көмегін берді. Әрбір еліміздің осындай жастарын көрген кезде өзінің бойында патриоттық сезім бар. Мен өте қуаныштымын және де өзім жеке жас кәсіпкер ретінде ауыл шаруашылық саласында жүргеннен кейін бірге жұмыс жасап, оларға қолдау көрсетуге дайынмын. Облыстағы волонтерлар фронт офисінің 800-ден астам мүшесі бар. Барлығы да қайырымдылық шараларға өз еркімен келген еріктілер. Солардың бірі Зариня Дүйсенбаева. Мектепте мұғалім болып қызмет істейтін ол карантин кезінде қол қусырып қарап отырмай, қоғамдық жұмыстарға араласуды жөн санапты. Еріктілер жалпы 7 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Соның ішінде қамқор бағыты бойынша жылы жүрек және жылы жүрек жастар және қарекет қайырымдылық қорында еріктімін. Осы өңіріміздегі бірнеше іс-шаралардың, игі бастамалардың қасында болып, өзімнің еріктілік орнымды көрсеттім. Өзіміздің бір жылға жасаған игі істеріміздің жаңағы алғыс ретінде алғыс хаттармен марапатталып жатырмыз. Еріктілер жылының қорытынды шарасында Зариня секілді белсенді қыз жігіттердің еңбегі ескеріліп, арнайы алғыс хат табыс етілді. Жиында сондай-ақ еріктілер көзімен жас суретшілер байқауының жеңімпаздары да марапатталды. Әкімжан Жолтаев, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтпаев, Қызылорда телеарнасы.